Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің өтетін кезекті тақырыбымыз жас ерекшелік психологиясы. Жас ерекшелік психологиясы бұл психология ғылымдарының негізгі салаларының бір саласы болып табылады. Негізгі біздің тақырыбымыз қарастыратын сұрақтарымыз үш сұрақты қарастырамыз. Ол бірінші жас ерекшелік психологиясының пәні, мақсат міндеттері, екінші жас ерекшелік психологиясының даму тарихы және де жас ерекшелік психологиясының периодизациясы. Бұл жас ерекшелік психологиясының пәні негізгі бұл адам психикасының жас ерекшелік динамикасын, тұлға қасиеттер мен психикалық процестердің антогенезін, психикалық процестердің даму заңдылықтарын қарастырады. Ал жас ерекшелік психологиясы дегеніміз бұл ілім адамның әртүрлі жас кезеңіндегі психикасының даму ерекшеліктерін зерттейді. Жас ерекшелік психологиясының зерттеу негізгі нысаны бұл сәби, нәрестелік, жас өспірім, жеткіншектер, ересектер және қариялар. Жеке тұлғаның негізгі ерекшелігі бұл оның өзіне тән мінез құлқындағы, іс-әрекетіндегі, көзқарасындағы ерекшелігімен дараланады. Жас ерекшелік психологиясының ғылым ретіндегі міндеті бұл антогенездегі психикалық дамудың жалпы заңдылықтарын ашу, даму кезеңдерін, мүмкіндіктерін анықтау болып табылады. Енді біз жас ерекшелік психологиясының даму тарихына тоқталатын болса, 19-шы ғасырдың ортасына дейін балалар психологиясы жалпы психологиядан бөлініп шықты, бөлініп келді. Кейін 19-шы ғасырдың екінші жартысында психология саласында генетикалық идеяның енуімен байланысты болды. Чарльз Дарвиннің эволюциялық идеяларының айтарлықтай ықпалы тиді. Олар психикалық дамудың қайнар көздері болып проблемасына дейінін аудартты. Жас ерекшелік психологиясының еңбектер, ғылымды күрделі еңбектермен байытқан бұл совет психологтары Ананьев, Бажович, Гальперин, Давыдов, Занков және Менчинская нәтижелі зерттеді, әлі де зерттеп келеді. Швейцария ғалымы Жан Пиаженнің генетикалық психология теориясы психология ғылымының кең өріс жайған бағыттарының бірі болып табылды. Зерттеулерін негізге ала отырып, Жан Пиаже генетикалық әдісті психологиялық болмысты тануда жетекші әдіснамалық принцип дәрежесіне көтерді. Пиаженің негізгі міндеті бұл адам интеллектісінің құрылымы зерттеу болып табылды. Бұдан кейін бізде жас ерекшелік психологиясының негізгі зерттеу әдістеріне тоқталатын болсақ, кез келген ғылым негізгі факторларды зерттеуден тұрады. Ал факторларды тауып, анықтауға көмектесетін тәсілдерді ғылыми әдістер деп атаймыз. Біз психологияда негізгі әдістер және қосалқы әдістер деп бөлетін тұрмыз. Сол негізгі әдістердің ішінде бұл бақылау әдісі және эксперимент әдісі біз жас ерекшелік психологиясының негізгі әдістері болып табылады. Бақылау әдісі бұл жас ерекшелік периодизациясындағы зерттеулерде кеңінен қолданылады. Бақылау зерттеудің тек тиісті объектілеріне қарау емес, әдейі мақсат қою арқылы баланың тиісті мінез құлқын тексеру болып табылады. Бұл кейде тіпті кесінді ретінде де жүргізіледі. Ал эксперимент бұл баланың психикасының даму заңдылықтарын бірнеше рет өзгертіп, құбылтып, кейде жасанды жағдайда зерттейді. Эксперимент зерттеу әдістерінің өзі, эксперименті зерттеу әдістер бұл екіге бөлінеді, табиғи және лабораториялық деп. Табиғи экспериментті бұл күнделікті дағдыға, жағдайға байланысты болып табылады. Бұны 1910 жылы орыс педагогы Лазурский енгізді. Ал 1879 жылы неміс ғалымы Вильгельм Вундт бұл арнайы лабораториялық экспериментті ашты, Вундт енгізді. Арнайы құрал жабдықтарды қолдана отырып, арнайы жабдықтардың орындарында өткізіледі деді. Негізінен қарайтын болсақ, эксперименттер да төрт топшаға бөлуге болады. Қазіргі заманғы замани ғылыми психологиясының әдістерін төрт топқа бөліп қарастырамыз. Ол бірінші ұйымдастыру, екінші эмпирикалық әдістер, үшінші деректерді өңдеу әдістері және интерпретациялық әдістер. Ұйымдастыру әдістері бұл салыстыру әрқандай топты, жасы, қызметі бойынша салыстыру, зерттеу, кешенді зерттеуге әртүрлі ғылымдар өкілдері қатысып, бір объектіні жан жақты әртүрлі құралдармен зерттеу болып табылады. Ал эмпирикалық әдістер бұл бақылау мен өзіндік бақылау, эксперимент, психодиагностикалық әдістер, психологиялық болжау, тест, анкета, сұрау, әңгімелесу, социометрия, интервью әдістері жатады. Ал деректерді өңдеу әдістеріне сандық және сапалық материал талдау әдістері кіреді.
интерпретациялық әдістерге генетикалық және құрылымдық сондай-ақ реттеу түзету әдістеріне аутотренинг, тренинг, топтық тренингтер, психотерапиялық ықпал ету әдісі және оқу үйрету әдістері жатады. Келесі біз үшінші мәселе бойынша қарастыратын сұрағымыз бұл жас шамасына қарай дамуды кезеңдерге бөлу, яғни жас ерекшелік психологиясының периодизациясына тоқталамыз. Бірінші бала дүниеге келген кезден бастап, туғаннан бастап, яғни бір жасқа дейінгі аралықтарды біз ерте нәрестелік кезең деп атаймыз. Бұл жерде адамдарға деген сезім болады, өзара махаббат, үйір болу, ата-анамен баланың бірін-бірін тануы, балалардың араласудағы және басқа да қажеттіліктерін қанағаттандыру желісі осы кезде қалыптасады. Ерте сәбилік шақ, бұл 1 жас пенен 3 жас аралығын қамтиды. Бұл уақытта 3 жасар бала өзін өзі күтуге қабілетті, айналасындағы адамдармен өзара қарым-қатынас жасай алады. Мұның өзі де өзінде ол қарым-қатынастың сөздік формаларын ғана емес, мінез-құлықтың қарапайым формаларын игереді. Мектеп жасына дейінгі балалар, балалық шақ, бұл 3 жас пен 7 жас аралығын қамтиды. Бұл жалпы өсумен қатар мүшелердің анатомиялық қалыптасуы және функционалдық дамуы жүріп жатады бұл уақытта. Қызығушылық және белсенділік қоршаған ортаны қызыға зерттеп, бейнелерді елестету, ересектерге еліктеу, түрлі рольдік ойындарды көрсетеді. Яғни негізгі жетекші іс-әрекеті бұл жерде ойын іс-әрекеті болып табылады. Бұдан кейінгі бастауыш сынып оқушысы, яғни бұл 7 жас пен 11 жас аралығын қамтиды. Бұл уақытта бұл жаста балалар мектеп жасына дейінгі бала мектеп баласына айналады. Бұл бала өз бойында мектеп жасына дейінгі балалық шақтың белгілерін оқушының ерекшеліктерімен ұштастырып, өтпелі кезең болады. Бұл белгілер оның мінез-құлқында, санасында күрделі болып келеді, ал кейде қайшылықты үйлесім ретінде қатар жүреді. Бұдан кейінгі бізде 11 жас пен 12 жас, 14 және 15 жас аралықтарын біз жеткіншектік шақ деп айтамыз. Бұл балалық шақтан ересектік кезеңге өтетін кезең. Бұл кезеңде дене, ақыл-ой, адамгершілік, әлеуметтік дамудың барлық жақтарының негізгі мазмұны және мазмұны мен өзіне тән ерекшелігі болып табылады. Бұл уақытта біз барлық бағытта сапалық және жаңа құрылымдар қалыптасады. Біз психология жеткіншектік кезеңінің бала дамуындағы ерекше орны оның өтпелі, бетбұрыс, қиын, дағдарыс кезеңі деп атауларға белгілі екенін білеміз. Бұдан кейінгі жас аралығын біз 15 жас Бұдан кейін жас аралығы жас өспірімдік кезең деп аталады. Бұл 15 жас пен 18 жас аралығын қамтиды. Яғни жас өспірімдік шақта жыныстық тауысудан басталып, ересектіктің басталуыменен аяқталатын даму стадиясы деп аталады. Бұл уақытта адамның дене дамуының аяқталатын кезеңі, бойдың ұзаруы жеткіншек кезеңге қарағанда баяулайды. Жас өспірімдік шақтың аса маңызды міндеттері бұл мамандық таңдау, еңбекпен қарым қоғамдық саяси қызметте даярлану, некелесуге, өз отбасын құруға әзірлену кезеңі болып табылады. Бұл жас аралығынан кейінгі бізде ересектік шақ кезең басталады. Бұл 18 жас пен 27 жас аралығын қамтиды. Ары қарай бұл 40 жасқа дейін ұзарады. Яғни адамдарға жақын тарту, оларға көмектесуге тырысу, бала сүйіп оларды тәрбиелеу, махаббат пен жұмыс, жеке бас өмірмен қанағаттануды осы кезеңге жатқыза аламыз біз. Орта ересектік кезеңде 40 және 65 жас аралығы жасқа дейінгі 65 жас аралығына дейінгі кезеңді қамтиды. Бұл уақытта шығармашылық, өзімен өзі жеке және де басқа адамдарменен өнімді және шығармашылық жұмыстар жүргізу осы кезеңге тән. Яғни отбасылық қатынастармен қанағаттану, өз балалар үшін риза болу, жаңа ұрпақты үйрету және тәрбиелеу осы кезеңге тән болып табылады. Бұдан кейінгі қарттық кезең, ол 60 жас пен 65 жастан жоғары кезеңді айтады. Бұл кезеңді біз психологияда геронтопсихология деп атаймыз. Бұл кезеңде өмірдің түрлі оқиғаларын абай болуы, үнемі өткенді ойлап, оған саналы бағыт-бағдар беріп отыру, өткенді өмірді өз күйінде қабылдау, оның пайдасын түсіну осы кезеңге сәйкес болып табылады. Бұдан кейінгі осы бізде жас ерекшелік психологиясының ғылымының дамуындағы негізгі бағыттар бар. Бұл екі бағытта жүреді, бұл биогенетикалық және социогенетикалық. Биогенетикалық деп аталатын заңға бағытталу анықталады. Психологияда биогенетикалық заң дегеніміз бұл 19-шы ғасырдағы Гегель тұжырымдамасы
тұжырымдаған белгілі эволюция заңын жас ерекшелік психологиясы саласына ауыстыру әрекеті болып табылады. Ал социогенетикалық бағыт, бұл социогенетикалық бағытта жақтаушылардың пікірі бойынша бала дамуының орташа шешуші факторы ретінде көрінеді. Сондықтан да адамды зерттеп білу үшін оның ортасынан, құрылымынан талдау жеткілікті болып табылады. Яғни қоршаған ортаның, қоршаған орта қандай болса, адамның жеке басы, оның мінез-құлқындағы механизмі, даму жолдары сондай болады деген ұстанымда болған. Құрметті студенттер, бүгін біз осы үш сұрақты, яғни сіздерге қарастырдық. Ол қайтып айталап есімізге түсіріп кетсек, яғни жас ерекшелік психологиясының пәні, мақсат міндеттері, даму тарихы және жас ерекшелік психологиясының периодизациясы. Осыменен біздің сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.